Сирек кездесетін целиакия дертіне шалдыққан балалар мемлекеттен тегін берлетін асқа жете алмай жүр. Мәселе Жамбыл облысында туындаған. Атанылардың айтуынша ерекше балалар өмір бойы глютенсіз өнімдермен тамақтануы керек. Мұндай азық түрі өңірде мүлде сатылмайды. Ал денсаулық сақтау басқармасының берген азық түлігі жеуге жарамсыз дейді. Ботагөз Биназарованың қызы 2 жасында целиакия дертіне шалдыққан, 7 жылдан бері қатаң диетада жейтін барлығасын Германиядан делдалдар арқылы алдырады. Бағасы тым қымбат, сондықтан қызының зейнетақысы мен күтіміне берілетін ақша азық түлігіне әзір жетеді дейді. 150 мыңда кетеді. Бұның еті бар тамағында, жаңа кашалар бар алатын, печеньелардан басқа оны бар алатын, оның килограмның өзі 4000 теңге тұрады. Өмір бақи диета ұстауымыз керек. Басқа тамақ жейтін болса құсамыз, вес терять етеміз. Целиакияға шалдыққан науқастар өмір бойы құрамында глютені жоқ тағам жеу қажет, яғни бидай өнімін мүлдем қолданбайды. Облыста ондай 35 бала бар. Ата-аналар бұдан бұрында әкімдікке өтініш айтып келген. Содан кейін ғана денсаулық сақтау басқармасы 2 миллион 370 мың теңге бөліпті. Бірақ таратқан азық түлігі жарамсыз. Ананы қалай берем мен балаға? Даже адам түгіл анан итте жемейді ғой. Макарон спагетти берген сорпаға салсаң езіліп жоқ болып кетеді. Нанға деп арналған ұны да жарамсыз. Нан болып шықпайды. Қатып қапшөне болып қатқан. Целиакия өңірдегі сирек кездесетін 18 аурудың тізімінде жоқ көрінеді. Сондықтан бұған дейін облыста арнайы қаржы бөлінбеген. Қайта жауаптылар үнемделген бюджет қаржысына асалдық дейді. Бірақ сапасына мән бермеген секілді. Поставщики участвовать в кем-то. Без уларган технические спецификации берды, улар бар харат. И это получается, что действительно сапасы тумен болганы, это сумма селена харастыр көреміз. Ал мәслихат хатшысы айтылған пікірге мүлдем келіспей, 29 шілдеде целиакияны орфандық аурулар тізіміне қосып 19 миллион 500 мың теңге бөлдірген. Бірақ тиісті басқармалар өз жұмысын атқармады дейді. Мәслихаттың сол шешіміне сүйене отырып, облыстық денсаулық сақтау басқармасы облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы арқылы сол қосымша бөлінген 19,5 миллион теңгені отырғызу керек еді ғой. Өкінішке қарай олар оман айналыспаған. Енді сіз келесі жылда ақша сұрап отырсыз ғой. Олар биылғы бөлінген ақшаның өзін дұрыс игермей жатыр ғой жаңа. Мәслихат хатшысы келер жылға тиісті қаржының бөлінуін өзі қадағаламақ, ал жауапты басқарма қажетті астың тізімін ата-аналармен кеңесіп түзетін болды. Мерей Баят, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатіллә, хабар 24, Тараз.